Оралдағы Сәкен Ғұмаров атындағы балалар көркем сурет мектебінің түлектеріне куәлік табысталды. Бил өнер ордасын 80 шәкірт тәмамдат. Салтанатты шараға олардың ата-аналары қатысып, талапты ұлы қызының талантына тәнті болды. 45 жылдық тарихы бар Сәкен Ғұмаров атындағы балалар көркем сурет мектебінен 3000-дай шәкірт түлеп ұшты. Бүгін олардың қатарын тағы 80 түлек толықтырды. Куәлік алып, қуанышқа кенелгендердің бірі Сабина Бекжанова. Ол 4 жылдың ішінде бейнелеу өнерінің қыр-сырына қанықты. Я закончила 4 класса. Мен осы өнер ордасында білім алып, мол тәжірибе жинадым. Ұстаздарым қылғаламды қалай ұстаудан бастап, сурет салудың қыр-сырын үйретті. Түрлі байқауларға қатысып, жүлдегер атануым соның айғағы. Сол үшін де ұстаздарыма айтар алғысым шексіз. 1979 жылы ашылған мектепте балаларға бастапқы академиялық, кәсіптік көркемөнер білімі беріледі. Өнер ордасы 5 жыл бұрын Қазақстандық ұлттық ЮНЕСКО клубтары федерациясының мүшелігіне қабылданып, Батыс Қазақстан облысы бойынша аймақтық өкілдігі атанды. Біздің болашақ архитекторлар, болашақ суретшілер, болашақ дизайнерлерді дайындайтын жалғыз мектебіміздің мәртебесі, абыройы өте зор. Баршасын бүгін сәтті күнмен құттықтаймыз. Болашақтар зор болып, біздің түлектеріміздің армандары орындалсын. Еліміздің батыс аймағында баламасы жоқ балалар көркем сурет мектебінің шәкірттері республикалық, халықаралық байқауларға қатысып, жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Бұл мектеп ұжымы мен оқушылардың ортақ жеңісі. Біз эстетикалық, творчествалық бағытта дамытамыз. Бағдар береміз. Біздің мектебімізде академиялық бағытта сурет, кескіндеме, композиция, компьютерлік графика, мүсіндеу, сонда деген сабақтар өтеді. Өнер тарихы. Мектебіміздің ерекшелігі сонда біз былтырдан бері саз мен қышпен жұмыстану, сон маман алдырдық арнайы универден. Әрине, бұл мектеп түлектерінің бәрі бірдей суретші немесе сәулетші бола бермес. Бірақ өнерге құштар, эстетикалық тұрғыда ой өрісі кең тұлға ретінде қалыптасары сөзсіз. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Әли Қанес Қазиев, Ақжайық ақпарат.